Саламатсыздар ма? Азаттық жақан жаңалықтарын ұсынады. Дүниежүзіндегі және Қазақстанға жақын аймақтардағы маңызды оқиғалардың кейбірінен хабардар болыңыздар. Қазақстаннан жіберілген гуманитарлық көмектің алғашқы бөлігі Тәжікстанға жете бастады. Бұл жәрдем су тасқынынан зардап шеккен тәжік азаматтарына арналған. Қазақстан үкіметі мен ол елдің Тәжікстандағы елшілігі өкілдері сәуірдің 30 күні Душанбеге гуманитарлық көмек ретінде берілген азық-түлікті тапсырды. Өзінің де кейбір аймақтарын су басып жатқан Қазақстан Тәжікстандағы тасқынға тап болған азаматтарға жолданған жәрдемнің қалған бөлігі жуықта жететінін хабарлады. В этих вагонах сейчас прибыла первая партия. Здесь масло растительное, сахар и крупа гречневая. Еще ожидается прибытие металлопроката и трубы стальных. Еще плюс муки пшеничной первого-второго сорта. И масло сливочное и мясные консервы. Қазақстан ұлттық экономика министрлігі өкілдің сөзінше, Астана Тәжікстандағы су басқан өңірдегі халыққа құны 2,5 миллион доллардан астам гуманитарлық көмек бермек. Қырғызстанның Ош қаласында 4000-дай студент 2-ші дүниежүзілік соғыс тақырыбындағы әндерді хормен айтты. Бұл шараны тамашалаушылардың арасында ресейлік саясаткерлер де отырды. Ош мемлекеттік университетінің студенттері Катюша, Женіс күні сияқты совет кезеңдегі танымал әндерді шырқады. Концерт 2-ші дүниежүзілік соғыстағы совет әскері Женістің 70 жылдығы қарсаңында ұйымдастырылған. Көрермендердің арасында Қырғызстан мен Ресей парламентінің бірнеше депутаты, парламентаралық комиссияның ресейлік тең төрағасы сияқты шенеуніктер де болды. Мәскеуде 9 мамырда өтетін Женістің 70 жылдығына арналған салтанатты шараға келмейтін шетелдік басшылардың қатары тағы бір адамға толықты. Солтүстік Корея жетекшісі Ким Чен Ын да Ресей астанасындағы парадқа қатыса алмайтынын айтқан. Ресей президентінің баспасөз хатшысы Дмитрий Песковтың айтуынша, Ким Чен Ын еліндегі шаруалардан босай алмайтынын хабарлаған. Кремль бұған дейін Солтүстік Корея басшысына шақыру жіберілгенін, оның салтанатты шараға қатысуға келіскенін мәлімдеген. Мәскеу өзге шетелдік басшылар Ким Чен Ынмен бірге жүруге келіспеген, ол сондықтан келмейтін болған деген болжамды жоққа шығарды. 2-ші дүниежүзілік соғыстағы совет әскері Женістің 70 жылдығы құрметіне Мәскеуде 9 мамырда өтетін салтанатты шараға қатысудан 20 шақты елдің басшылары бас тартқан. Олардың арасында АҚШ, Польша, Литва, Латвия, Швеция, Норвегия мен Ұлыбритания жетекшілері де бар. Бразилияда мұғалімдер мен полицияның қақтығысынан 100-ден астам адам жараланды. Полиция штат билігі ғимарат алдында келген шерушілерді резеңке оқпен, жасақ затын газбен қуып таратқан. Бразилияның Куритиба қаласындағы мұғалімдер өздеріне қатысы бар заңды қабылдағалы жатқан депутаттарға наразы болып, штаттың заң шығару ассамблеясы алдына жиналған. Депутаттар алдын ала дауыс беру керек болған ол заң жылына 500 000 доллар үнемдеуге сеп болатынын айтады. Ал мұғалімдер бұл заң біздің зейнетақымызға кесірін тигізеді деп біледі. Заңды қабылдауға қарсы болып, өткен аптаның сенбісінен бері шерулетіп тұрған мұғалімдерге жуықта студенттер де қосылған. Полицияның шерушілерге атқан жасақ затын газы ғимараттың ішіне де кіріп, депутаттар заңға дауыс бере алмай тарап кетті. Аймақ билігі бұл заң қабылданған соң мұғалімдердің наразылығы одан әрі үдейді деп қауіптенеді. Лондондағы Сотбис аукционында піл құс деп аталған тұқым әлдеқашан құрық кеткен алып құстың 400 жыл бұрынғы жұмыртқасы сатылмақ. Сарапшылардың есебінше бұл жұмыртқа 76 000 долларға өтуі тиіс. Тауық жұмыртқасынан 200 есе ауыр 30 сантиметрлік бұл жұмыртқа Мадагаскарда өмір сүрген, бірақ аңшылар 13-17 ғасырларда аулап құртып жүрген піл құстың біздің заманға сынбай аман жеткен сирек жұмыртқасының бірі. Сотбис қызметкерлерінің айтуынша, ұша алмайтын піл құстың жұмыртқасы өткен ғасырлардағы коллекционерлер жинауға әуес заттардың бірі болған. Жұмыртқаны бүгін саудаға салатын Сотбис оны кемінде 45 000 долларға, әйтпесе тіпті 76 000 долларға сатуды жоспарлап отыр. Жақан жаңалықтарың бүгінгі рет осындай болды. Хабарымыз Азаттықтың сайты мен ұялы телефонға арналған қосымшасынан YouTube арнасында көре аласыздар. Тағы жүздескенше аман болыңыздар.